Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Йоло Фифа арнасы. Достар, бүгін бізде мына бүгін қайтадан 50 гол соғып, мына пакты ашайын деп жатырмын. Сіздер арнаға жазылып, қоңырау түймешесін басып, мына түймешесін басып, лайктарыңды басып қойыңдар. Тағы да қазір осыдан кейін бірдемелер, пак болса пак, бір, яғни обзор болса обзор, бірдеме жасаймыз. Біріншісі, мына пактар ашайық. О, керемет, керемет, керемет! Годзан деген центральный защитник түсті, 88 рейтингі, достар. О, мощно, мощно! Міне, міне! Ой, ё-моё, өсуді басып жібере. Алдыңғы видеода көргендеріңіз, мынаны басып жіберген болатын. Төртінші тұрған ойыншы, қараңдар, топ 4-те тұрған, топ 5-те тұрған деп айтайын, топ 5-те тұрған мына 88-ші ойыншы түсті. Керемет, достар! Ал, достар, мінекей, мен екінші пакты ашып жіберейін сендерге. Бұл 81 плюс екінші пак, қазір ашамыз. Давай, давай, давай! Короче, достар, мынау маған екінші рет түсті, көріп отқандарыңыздай. Алдында да түскен болатын, біле білсеңіздер, алдыңғы видеода. В общем, мен мына Балиге жинап жатырмын, Балиді аламын, бұйырса, соңғы күндерінде алып кетемін уже мынаны. Сіздерге кеңес беремін, 5 донат ала аласыңдар мынаны или мынаны. Мен өз Балиді аламын, маған оның ұнап тұр кәдімгі нелері, мындай характеристикасы жақсы екен: 113 скорость, 98 удар. Осы видеода сендерге осыған обзор алғанымды көрсететін боламын или обзор түсіріп тастайын ба, короче, сөйтемін ғой. Ал, достар, біз жеттік, ё-моё! Мінекей, достар, без донат біз Балиге жеттік. Ебой! Міне, достар, Балиге жеттік. Достар, осымен осы видео аяқталды. Келесі видео Тоттидан немесе короче, сау болыңдар.